12 жасқа толған балаларға арналған. Армысардык телекөрермендер, сиздердин назарларыңызда Сарбаз Аскери Патриот бағдарламасы. Бүгін сиздер Костанайда орналасқан 66-97 аскери бөлімінде өзге ұлттар арасында өткен мемлекеттік тіл менің тілім байқауын және сонымен қатар 66-97 аскери бөлімінің құрылған күніне байланысты толығырақ материал көретін боласыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар. Әскери бөлімнің іргетасы сонау кеңес кезеңінде қаланған. Ол 1971 жылы әуелі күзет батальоны ретінде құрылады. 8 жылдан кейін ғана полк мәртебесі беріледі. Әскери бөлімі 48 жыл ішінде атауы сат өзгерген жоқ. Өз отанын, туған жерін, елін қорғай алатын сарбаздарды дайындау ісі үлкен жауапкершілікті талап етеді. Әскерилер бұл міндетті абыроймен атқарып келеді. Бөлімнің құрылған күні өткен салтанатты іс-шарада толығымен бейне түсірілім арқылы көрерменге жеткізілді. Жалпы біздің мерзімді қызметтегі сарбаздарымыз жылына 2 рет шақырылады. Ол сарбаздардың ең басты мақсаты, міндеті ол осы Қостанай қаласында қоғамдық қауіпсіздік қызметін атқару және де түзеу мекемелерін өз міндеттерін осы күнге дейін жақсы атқарып жүр. Қызмет барысында ешқандай кемшіліктер жоқ деп айтуға болады. Осы 48 жылда әскери бөлім көптеген жетістіктерге жетті. Соның бірін атап өтсек, осы ұлттық ұлан арасында 66-97 әскери бөлімі 2015 жылы бірінші орын алды, бірінші жарты жылдықты. Және де біздің әскери қызметшілер өз міндеттерін жақсы және өте жақсы бағаларға атқарады, қойылған міндеттерді, тапсырмаларды. 66-97 әскери бөлімін басқарған командирлер бүгінгі күні жоғарғы лауазымда қызмет атқаруда. Барлығы дерлік генерал шеніне дейін жетті. Тоқтала кетсек, Қазақстан Республикасы ұлттық ұланы орталық өңірлік қолбасшылығының қолбасшысы генерал-майор Ботақанов Еркін Сәбетбекұлы және тағы басқалары бар. Алдағы уақытта әскери бөлімнің әскери қызметшілері бөлімнің даму жолында әрі қарай да өздерінің үлестерін қосып, жауынгерлік іс-әрекеттер мен жақсы жетістіктер көрсетеді деген үміттеміз. Осы 66-97 әскери бөлім қызметтік жауынгерлік тарихында көптеген жетістіктері бар. Ол дегеніміз біріншіден осы 66-97 әскери бөлімі осы ұлттық ұлан міндеттеріне байланысты көптеген тапсырмаларды орындауда. Ол дегеніміз қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету және де осы 66-97 әскери бөлімі 3 қылмыстық атқару жүйесінің мекемесін күзетуде. Біз жаңағы осы 66-97 әскери бөліміне шақырылған жас шақырылым сарбаздарын тәрбиелеуде көптеген жұмыстар атқарамыз. Ол дегеніміз бірінші тәрбие жұмысының шаралары. Бөлім командирі мереке күні өз жұмыстарына жауапты. Анттарына берік сарбаздар мен офицерлерге мақтау қағаздарын тапсырды. Менің міндетім 66-97 әскери бөліміндегі бірінші атқыштар ротасында қарауыл бастығының көмекшісі болып келемін. Қазіргі таңда осы Қостанай қаласындағы 66-97 әскери бөлімінде қызмет келісімшарт бойынша әскери қызмет атқарып жатырмын. Бүгінгі мынау 30 наурыз 66-97 әскери бөлімінің құрылғанына 48 жыл толуына байланысты осы 66-97 әскери бөлімінде көптеген іс-шаралар өткізілді. Және келісімшарт бойынша әскери қызметшілерді және мерзімді әскери қызметшілерді және жауынгерлік қызметте үздік шыққан офицерлерді марапаттау барысында көптеген ұлағатты сөздер орын алды. Мен 66-97 әскери бөлімінің 48 жылына толуына байланысты 66-97 әскери бөлімінің жеке құрамын өз атымнан бүгінгі мерекелермен шын жүректен құттықтаймын. Ұлттық ұландағы жаңалықтардың тағы бірі мемлекеттік тіл менің тілім атты байқау әскери салада қызмет атқаратын өзге ұлт өкілдері арасында өтті. Оған 4 әскери қызметші қатысты. Олар аға сержант Сергей Абрасимов,
Катардағы жауынгер Антон Курбанов, Евгений Захаров пен Владимир Шиманюк қатысты. Қазақ тілінде сөйлеп, бір кісіде түсінетін байқау қатысушылары бастау, өрлеу, баяндау айналымдарында бақ сынады. Бүгінгі шарамыз Қазақстан Республикасының бас қолбасшысының бұйрығымен өзге ұлт өкілдері арасында мемлекеттік тіл мен тілім байқауы өткізіліп отыр. Бұл шара негізінде осы ұлттық алаңда мемлекеттік тіліміздің деңгейін және әскери қызметшілердің біліктілігін арттыру мақсатында өткізіліп отыр. Бұл байқауымыздың мақсаты өзінің ережесіне байланысты көрсетілгендей өзін өзін таныстыру. Сонымен қатар мақал мәтелдер, нақыл сөздер айту, және сахналық көріністер, ең соңғы қорытындысы ол баяндама жасауына патриоттық тақырыпта ел туралы, республика туралы, ұлттық ұлан туралы. Бірінші олар өздерін жиналған көпшілікке таныстырса, кейінгі өрлеу номинациясы бойынша патриоттық тақырыпта мақал мәтелдер мен нақыл сөздерді жатқа айтып жарысты. Баяндау айналымында олар патриоттық тақырыпта еліміздің ата заңы, ұлттық нақыштары жайында баяндама жасады. Аталмыш байқауға қатысқан әскерилердің дайындығы бірден байқалып тұрды. Олар қазақ тілінде сөз саптап, ойларын көпшілікке жеткізе білді. Сондай-ақ олардың бойынан мемлекеттік тілге деген сүйіспеншілік пен құрмет те байқалды. Бүгін мемлекеттік тілім менің тілім бояуына бірінші атқыштар ротасы атынан қатысып отырмын. Әрине, мен қазақ тілім мемлекеттік ретінде құрметтеймін. Ұлттық тіл әр халықтың өзіндік ой санасы мен парасатын, бүкіл болмыс тіршілігі мен сезім түйсігін ұрпақтан ұрпаққа жеткізетін күре тамыр. Әскери қызметкерлер арасында өткен сайыстан отан алдында борышын өтеп жүрген сарбаздарымыздың да алған әсерлері керемет. Мен Қатардағы жауынгер Жұмабеков қазіргі таңда Қостанай қаласындағы 6697 бөлімінде әскери борышымды өтеп жатырмын. Осы сәтті пайдалана отырып Көкшетау қаласындағы ата-анама сәлем жолдағым келіп тұр. Мен Қатардағы жауынгер Оралов Дәулет Нұрболатұлы Қостанай қаласы 6697 бөлімінде әскери борышымды өтеп жатырмын. Осы сәтті пайдалана отырып Алматы қаласы Қапшағай қаласындағы ата-аналарыма, туған туысқандарыма сәлем айтқым келіп тұр. Мен Қатардағы жауынгер Исматлай Зафар Жүнайдуллаұлы Қостанай қаласы 6697 әскери бөлімінде өз борышымды өтеп жүрмін. Осы сәтті пайдалана отырып Түркістан облысы Қарнақ ауылындағы ата-анама, туған туыстарыма сәлем жолдаймын. Мен Қатардағы жауынгер Нығтай Талан Тасқатұлы Қостанай қаласы 6697 әскери бөлімінде отан алдындағы борышымды өтеп жүрмін. Осы сәтті қолдана отырып Қарағанды облысы Балқаш қаласындағы ата-анама сәлем жолдаймын. Құрметті көрермендер, біздің сәлем хат айдарына келіп түскен бірінші хатпен таныс болсаңыздар. Сәлеметсіздер ме, сарбаз әскери патриоттық бағдарламасы. Сіздерге шығармашылық табыс тілейміз. Сіздердің бағдарламаларыңыз арқылы отан алдындағы борышын өтеп жүрген ұлымыз Мирас Тұрмағанбетовті туған күнімен құттықтайық деп едік. Оған өмірдің биік асуларын, ыстық жүрек, нұрлы ақыл, қазақ жігітіне тән асыл қасиеттерді бойына сіңіруіне шын жүректен тілектеспіз. Игі тілекпен туған туыстары. Келесі хат 6697 әскери бөлімінде отан алдындағы борышын өтеп жүрген баламыз Наурызбай Серікұлын туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Ойлаған арманыңа жетуіңе тілектеспіз. Сені тек биіктерден көрейік. Қадамыңа гүл, келбетіңе нұр, қиялыңа қанат бітсін. Жасыңа жас, басыңа бас қосылсын. Шаңырағыңа құт береке, бейбіт күннің арайлы шуағы мейлінше төгіле түссін. Отбасыңа амандық, деніңе саулық, ұзақ ғұмыр тілейміз. Арманың асқақ, шығар бегің асқарлы болсын. Туған күнің құтты болсын, денсаулығың мықты болсын. Әр таңың арайлап атып, өмірің мәңгі нұрға толсын. Ізгі тілекпен туған туыстары. Алыстан жеткен сағынышты сәлем былай деп басталады. Қостанай қаласы 6697 әскери бөліміндегі Қатардағы сарбаз Батыр Алшурынды туған күнімен құттықтаймыз. Өміріңнен қуаныш күлкі арылмасын, ешкірбің қабағыңнан шалынбасын. Аман есен жүре бер ортамызда, Алланың берер сыйы тарылмасын. Әрқашан өрлей берсін өрге тасың, төріңнен ағайын дос арылмасын. Аман есен ортамызға оралуыңды асыға күтудеміз. Игі тілекпен туған туыстары.
Ең соңғы хатымызда отандық борышын өтеп жүрген Наурызбек Кисығылыпты туған күнімен шын жүректен құттықтап, мына өлең жолдарын жолдаймыз. Әке күшін сақтаған, ана сүтін ақтаған, мерей бақыт әкесін келер таңын атпаған, қазақ ұлына тән асыл қасиеттерді бойыңа сіңіріп, аман есен ортамызға оралуыңды тілейміз. Отан алдындағы әскери борышыңды абыроймен атқарып, халқымыздың мақтанышы болуыңа тілектеспіз. Сонымен қатар бізге азаматтық борышын өтеп жүрген сарбаздарға жанұямыздың атынан ыстық сәлем жолдаймыз. Тілек білдірушілері туған туыстары деген екен. Құрметті көрермендер, сіздерде жақындарыңызды, балаларыңызды, немесе аға бауырларыңызды құттықтағыларыңыз келсе, төменде көрсетілген байланыс нөмірімен электрондық почтаға хат жазуларыңызға болады. Бізде қуаныш иелерін құттықтап, кезекті әсем әнге береміз. Сіздер бүгін сарбаз әскери патриот бағдарламасы арқылы Қостанайда орналасқан 6697 әскери бөлімінің тарихы туралы таныс болдыңыздар. Осымен бүгінгі бағдарлама тәмам. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.